Биыл Астана қаласында алғаш рет робототехникадан республикалық байқау ұйымдастырылды. Айтулы жарысқа 200-ден астам оқушы қатысып, көрермен назарына өздері жасаған құлтемірлерін ұсынды. Сайыс қорытындысы бойынша солтүстік қазақстандық 4 өнертапқыштың еңбегі жоғары бағаланып, оның екеуі енді болашақта әлем чемпионатына аттанбақ. Олжас Қинаят қазақ мектеп гимназиясының 11-ші сынып оқушысы. Робот құрастыру ісімен бір жылға жоқ уақыт айналысып келеді. Болашақта мамандығында осы саламен байланыстыруды жоспарлап қойыпты. Астана қаласында тұңғыш рет өткізілген робот техникасы бойынша республикалық олимпиадасында өнертапқыш Марсоход деп аталатын мына жұмысын жасап апарған. Оны жүзеге асыруға Олжас 2 айдан астам уақыт жұмсапты. Біз Марсоход Марста өмір бар ма деген сұраққа жауап береді. Мында 2 процессор орналасқан, бұл осы біздің роботымыздың миы болып саналады. Және де біздің робот басқа, біздің Марсоход басқа марсоходтардан ерекшелігі, мұнда өзінің бұры орналасқан. Және де өзінің үстіңгі камерасы арқылы 3D жолды жасап, өзінің жолын жасап, сол жол арқылы жүреді. Данияр Уәлиев жетекшілік ететін үйірмеге бүгінгі күні 30-дан астам оқушы қатысады. 2 жыл ішінде олар 150-ден астам робот жасапты. Нәтиже де жаман емес. Елордада өткен сайыста ұстаздың 4 бірдей тәрбиеленушісі бірінші орынға қол жеткізген. Бұл мемлекеттік сайыс болғандықтан кейін талаптарына дүниежүзілік талаптарға сай, яғни роботтардың салмағы 1 килограммнан аспау керек, өлшемі 25 сантиметрден аспау керек, яғни және де осы роботтар тағы бір ең бастысы ол автономды түрде жұмыс жасау керек. Яғни балалар программасын жазып, яғни робот өзі бәрін орындау керек. Ең басты мақсаты осы. Енді қараша айының 21 мен 23 аралығында Ресейдің Сочи қаласында робот техникасын жасап шығарушылардың әлемдік чемпионаты өткізілмек. Оған 53 мемлекет қатысады деп жоспарланып отыр. Аталмыш байқауда Қазақстан намысын жерлестеріміз Олжас Қинаят пен Диана Кәрімова да қорғайтын болады. Самат Қайырденұлы, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.